Е-биржа электронды еңбек биржасы жұмыс берушілер мен жұмыс іздеушілер арасындағы байланысты біршама жеңілдете түсті. Айта кетерлігі, елімізде карантин кезінде электронды портал қолданушыларының қатары едәуір артқан. Порталға алғаш рет тіркелгендердің денін жұмыс деген азаматтар құрап отыр. Қазіргі уақытта жұмыс берушілер жұмыспен қамту орталықтарының көмегінсіз-ақ еңбек.кз порталына кіру арқылы өзіне қажетті қызметкерді еш қиындықсыз таңдай алады. Ал жұмыс іздеушілер болса, жұмыссыз ретінде порталға тегін тіркеледі. Еңбек.кз сайтынан еліміздің кез келген өңіріндегі бос жұмыс орындары туралы ақпаратты көруге болады. Орал қалалық жұмыспен қамту орталығының мамандары карантин кезінде электронды еңбек биржасын қолданушылар саны едәуір артқанын айтады. Карантин уақытында кісілер келе алмайды, бізге келіп тіркеле алмайды. Өйткені сол үшін бізде Еңбек кезет деген сайт бар ғой. Сол сайт бойынша біздің жұмыссыздар жұмыс қарауға болады. Және жұмыс берушілерге өздерінің жұмыстарын ұсынуға болады порталға. Алдыңғы жылға қарағанда осы жылы кісілердің саны көбейді бізде. Тіркелген кісілердің ЕГОВ портал арқылы. Электронды еңбек биржасына тіркелу үшін жұмыспен қамту орталықтарына келіп, уақыт пен қаржы шығындаудың қажеті жоқ. Компьютер немесе ұялы телефон болса жеткілікті. Кез келген адам ғаламтор арқылы электронды сандық қолтаңбасын енгізіп, өзіне қажетті қызмет түрін онлайн ала алады. Жұмыс іздеген кісі ЕГОВ порталына кіргенде, так, жұмыссыз деген вкладканы таңдайды, соны басқанда жұмыссыздар тіркелу деген болады. Соны басқанда біздер анкета отырады. Сол анкета бізге келеді ғой. Соның анкеті біздің специалистіміз қабылдайды ғой. Сосын кісілерге звондайды. Сол күні кісілер келіп, документтеріңізді көрсетеді бізге. Сосын уже мамандық бойынша жұмыстарды ұсынамыз. Орталық мамандары электронды еңбек биржасы енгізілгелі бері жұмыс берушілермен өзара іс-қимылдың ширай түскенін айтады. Жыл басынан бері электронды еңбек биржасына 8000-нан астам бос жұмыс орны туралы мәлімет орналастырылған. Бос жұмыс орындары туралы ақпарат күн сайын жаңартылып отырады. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.